кеше Қарағанды арнасы эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қаламызда қатты соққан желдің кесірінен жаңа көп қабатты үйдің қаптамасы құлап түсті. Салдарынан үш бірдей көлікке зақым келді. Қарағандыдағы жедел саты шаруашылықтарының жұмысын қатаң қадағалау қажет. Облыс әкімі жауапты мамандарға осындай тапсырма берді. Облыс әкімдігі мен Саран қаласының әкімдігінде ауыз түйіс орын алды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда қатты жел жаңа көп қабатты үйдің сыртқы бетін жұлып, үш бірдей көлікті зақымдады. Үстіне темір құлап, терезелер мен әйнектері шытынап кеткен көліктерді иелері сақтандыру жүйесімен қалыпқа келтіреді. Ал 2007 жылы қолданысқа берілген тұрғын үйді әкімдік өкілдері қалыпқа келтіруден бас тартып отыр. Өйткені көп қабатты тұрғын үйге халық өзі жауапты. Сондықтан дүлей дауылдан сыртқы беті жұлынған үйдің жөндеуіне үкімет соқыр тиын да бөлмейді. Ал жұрт тұрғын үй жағдайының жылдан жылға нашарлап бара жатқанын мердігерлердің сапасыз құрылыс материалдарын қолданғанынан көреді. Қатты желден зақымданған үйдің шатыры мен сыртқы қаптамасын қалыпқа келтіруді тұрғындар қалтамыз көтермейді дейді. Өйткені мұнда тұратын әр отбасы ай сайын пәтердің әр шаршы метріне қыруар ақша төлейтін көрінеді. Бұнда тұратындар бәрі госбюджет, үйдің бергені бізге ненікі ғой, госпрограмма. Сол себептен мені 8-ші жылы берген, мен 9-ші жылдан бастап тұрамын жерде. Олды енді ЖКХ-дан жылстрой Сбербанктан алдық, кредит әлді мен төлеп атырым. Қарағанды облысында тасқын суы шайған барлық баспаналар сүрілетін болды. Сарапшылар топан су қайтса да, әлі күнге дейін кеппеген үйлерді тұруға қауіпті деп таныды. Сүрілетін үйлердің саны әзірге белгісіз, анығы тасқын суынан шет ауданындағы 4 үй жарамсыз болып танылыпты. Ал Бұқар Жырау ауданында су кірген 15 баспананың 5-еуін арнайы комиссия мүшелері тұруға қауіпті деп шешті. Оның үстіне халықтың өзі ылғал басқан үйлерге кіруден үзілді кесілді бас тартып отыр. Шет ауданындағы шығын көлемі 112 миллион 445 мың теңгені құрапты. Ал тасқын суынан қираған жолдарды қалыпқа келтіруге жұмсалатын ақшаның көлемі әзірге белгісіз. Ал сүрілетін үйлердің қожайындарына өзге баспана беру мәселесі қазір қаралып жатыр. Бесігі үй алып беру мәселесі бүгін күнде әлі қаралуда. Өйткені қазіргі өздеріңіз білесіздер, мынау облыстық бюджеттен берілетін неде ақшада қаражат сұраған болатынбыз. Бірақ ол кісілердің жаңағы түсетін ақшада бұндай спецификасы жоқ, код жоқ. Жаңағындай жеке тұрғындарға, жеке санатты тұрғындарға үй сатып беру деген. Облыс әкімі Ерлан Қошанов сала басшыларына Қарағандыдағы жедел саты шаруашылықтарының жұмысын қадағалауды тапсырды. Себебі қауіпсіздік шаралары ескерілмесе, Астанадағы жедел сатыда болған апаттық жағдайдың Қарағандыда да қайталануы мүмкін. Сонымен қатар өңірдегі жалпы қауіпсіздікті сақтау ережелері қатаң қадағалануы тиіс. Астанада екі рет тұрғын үй кешенінде жедел сатта апат жағдай болған. Облыс әкімінің айтуынша, Астанадағыдай Қарағандының қалаларында да қауіпсіздік ережелер ескерусіз қалған. Сондықтан тез арада барлық жедел сат шаруашылықтарының жұмыстарына ауқымды тексеріс жұмыстарын жүргізу қажет. Қарағанды бұған дейін сапасыз құрылыстармен аты шыққан қала. Ал тексеріс барысында анықталған қауіп жағдайлардың алдын алған дұрыс. Астанадағы апатты жағдайды мен кеше жаңалықтардан көрдім. Осындай жағдайлардың бізде де қайталануы мүмкін екендігін ескеріп, апатты орындарға жөндеу және алдын алу жұмыстарын жүргізу қажет. Сіздер сол жұмыстармен айналысыңыздар. Облыс әкімі өңірде қалалардың әкімдері мен облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасына аталған міндеттерді орындауға тапсырма берді. Онда жауапты компаниялардың басшылары және тұрғындармен жиын өткізу керек. Ең бастысы тұрғындардың қауіпсіздігі. Аймақ басшысы жауапты органдарға бақылау жұмыстары бойынша 2 аптаның ішінде тексеріс жұмыстары жайында есеп беруін талап етті. Мен неге айтып отырмын? Менің қабылдауымда болған адамдардан және арнайы блогыма да қауіпсіздік ережелерін сақталмайтыны жайында бірнеше шағымдар келіп түсті. Оған қоса ақпарат құралдарында да қаншама материалдар жарияланып жатыр. Атап айтқанда Теміртау, Қарағанды қалаларында бұл мәселе болып тұр. Сонымен қатар жиында трансформаторлар және су құбырлары мен кәріздердің құдықтары да қатаң бақылауға алдың қажеттігі айтылды. Аймақтағы су жиналатын қазаншұңқырлар, арнайы белгіленбеген қоқыс орындары, қараусыз қалған ғимараттар қауіпті жердің бәрі анықталуы тиіс. Ал міндетті талаптарын орындамаған жауапты мекемелерді тәртіпке шақыру керек. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Ал облыс әкімінің энергетика, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және төтенше жағдайлар бойынша орынбасары қызметіне бұрынғы Саран қаласының әкімі Анатолий Шкарупа тағайындалды. Ал Саран қаласының әкімдігіне Октябрь ауданының әкімі қызметін атқарған Ержан Темірханов қалалық мәслихат депутаттарының қолдауымен сайланды. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Анатолий Шкарупа 1975 жылы Алматы облысындағы Есік қаласында туған. Алматыдағы энергетика және байланыс институтын бітірген. Мамандығы инженер-экономист. Кеок компаниясында департамент директорының орынбасары. Электр және жылу энергетика саласын реттеу және бақылау департаментінің директоры. Табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау агенттігі төрағасының орынбасары. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және дамыту қазақстандық орталығы акционерлік қоғамы басқармасының төрағасы болып еңбек еткен. 2014 жылы Саран қаласы әкімінің лауазымына тағайындалды. Енді Шкарупа облыс әкімінің орынбасары қызметін атқармақ. Получил по ходу своей трудовой деятельности, они пригодятся во благо Карагандинской области, населению, жителей Карагандинской области. Спасибо большое. Ержан Темірханұлы 1980 жылы туған, заң және қаржы бойынша екі мамандық иегері, Термоақсай құрылыс компаниясының басшысы, Қарағанды облыстық кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасының басшысы, сондай-ақ Қарағанды қаласы әкімінің орынбасары қызметтерін атқарған. 2013 жылдан Октябрь ауданының әкімі болды. Саран қаласының әкімдігіне Ержан Темірхановтың кандидатурасын қала депутаттары бірауыздан қолдады. Соның ішінде Саран қаласы әкімінің лауазымына бірнеше кандидатура қаралды. Соның ішінде қазіргі кезде Қарағанды қаласы Октябрь ауданының әкімі болып жұмыс атқарып жүрген Ержан Оралы Темірхановтың кандидатурасына тоқталды. Мәслихат депутаттарының шешімімен тағайындалып, мен сізге осыны ұсынып отырмын. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Андрей Ляпыновқа 2 жылда өз қызметін адал атқарған үшін алғыс айтты. Әкімнің айтуынша Ляпынов су апаты кезінде тиісті шараларды ұйымдастыруда іскерлік қабілетін көрсеткен. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде. Коммунистік халық партиясының өкілдері жастардың рухани жаңғыру мәселесін ортаға салды. Партия мүшелерінің айтуынша, бүгінгі қоғамда жастар басты рөл атқаруда. Олар жеке тұлға ретінде өзіндік саяси, әлеуметтік және экономикалық көзқарастарын білдіре алады. Жиында елбасымыздың рухани жаңғыру болашаққа бағдар атты мақаласында көрсетілген мәселелер талқыланды. Әсіресе партия аясында құрылған жастар қанаты белсене жұмыс жасауда. Олар мүмкіндігі шектеулі жастарымызға спорт, мәдениет тарапынан көп көмек береді. Аталмыш жиынға қаламыздың белсенді жастары, ардагерлер кеңесі және өзге де саяси партия өкілдері қатысты. Біз жастардың рухани және патриоттық сезімде тәрбиеленіп өскенін қалаймыз. Сондай-ақ өзге де жастарға қатысты көтерілетін мәселелерді де назардан тыс қалдырмаймыз. Жастар еліміздің болашағы. Сондықтан аталмыш рухани жаңғыру реформасы жас өркендерімізге аса қажет. Өткен түні жаяу жүргіншілер жолынан өтіп бара жатқан екі қызды BMW маркалы көлік қағып кетті. 18 бен 20 жастағы қыздардың бірі алған жарақаттарынан көз жұмса, екіншісі ауруханада жатыр. Көлік иесі сол жерде құрықталып, қамауға алынған. Толығырақ келесі бейнематериалда. Оқиға қаламыздың оңтүстік шығыс ауданындағы Приканальная көшесі бойында орын алған. Зардап шеккен екі қыздың бірі ашық бас сүйек жарақатымен облыстық медицина орталығына жеткізілгенімен дәрігерлер оның өміріне араша бола алмады. Ал екінші зардап шегуші бойжеткен Махажанов атындағы травматологиялық ауруханаға жеткізілген. Алған жарақатына қарай 20 жастағы науқасқа жедел түрде ота жасалды. Бүгінде қыз баланың денсаулығы қалыпты, палатаға ауыстырылған. Бізге түнде көлік қағып кетті деген дауылмен 1996 жылы қыз бала жеткізілді. Бойжеткен жіліктің ашық сынығы жарақатын алған. Науқасқа жедел түрде ота жасалды. Бүгінде халі жақсы, есін біледі. Жалпы науқастар палатасына ауыстырылды. Қыздарды қағып кеткен 20 жастағы көлік иесі оқиға болған жерде құрықталып қамауға алынды. Облыстық ішкі істер департаменті мәліметі бойынша BMW маркалы темір тұлпардың иесіне қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Приканальная көшесінде болған жол көлік оқиғасы бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Тиісті сараптамалар тағайындалды. 15 мамыр күні шамамен сағат кешкі 10-дардың шамасында 20 жастағы BMW автокөлігінің жүргізушісі екі жолаушыны қағып кеткен. Жол көлік оқиғасының салдарынан жәбірленушілер ауруханаға жатқызылды. Бүгінгі таңда полиция қызметкерлерімен көліктің басқарындағы 20 жастағы азамат
уақытша ұстау изоляторына қамалды. Тергеу амалдары жалғасуда. Қазіргі уақытта 15 мамыр күні кешкі 10-дар шамасында болған оқиға жайында қорғау органдарының мамандары мән-жайды анықтап жатыр. Айта кетейік, көлік жүргізушісі 9-шы регион таксопаркының қызметкері екендігі анықталды. Өз кезегінде компания өкілі қайғылы оқиға жұмыс уақытынан тыс кезде орын алғандығын айтады. Анар Қанатқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық отбасы күніне орай салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары акция ұйымдастырды. Ақ халаттылар қаламыздағы перзентханаларды аралап, жас аналармен кездесу өткізді. Іс-шара барысында нәзік жандыларға түрлі сыйлықтар тарту етіліп, түсіндіру жұмыстары да жүргізілді. Гүлмира Исматовна көптен күткен үшінші баласын аман-есен дүниеге әкелген. Әр баланың өз несібесі болатындығын айтқан ана, нәрестелі болудан бас тартпау керек екендігін айтады. Отбасы күнінде дәрігерлердің тамаша акция ұйымдастырғанына қала тұрғыны да қуанышты өрінеді. Бүкіл қазақстандықтарды отбасы күнімен құттықтаймын. Бүкіл семьясы отбасыларға балдары көп болсын, денсаулықтары мықты болсын. Барлық отбасыны отбасы күнімен құттықтаймын. Денсаулық тілеймін бәріне. Халықаралық отбасы күні қарсаңында ұйымдастырылған акцияның басты мақсаты дені сау ұрпақты дүниеге әкелу мен өсіру шараларын түсіндіруге бағытталды. Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары жас аналарға жаңа туған сәбидің күтімі, ананың денсаулығы турасында пайдалы кеңестер бар, буклеттер таратып, сыйлықтарды тарту етті. Акция барысында біз қаламыздың барлық перзентханаларын қамтитын боламыз. Басты мақсатымыз жас аналарды жаңа туған сәбидің күтімімен таныстыру. Аталмыш акция келер жылы да жалғасын таппақ. Шараның басты мақсаты нәзік жандыларға дені сау ұрпақ ұлт болашағы екендігін түсіндіру дейді ұйымдастырушылар. Орталық мамандары дәл осындай ақпараттық шараларды Саран, Шахтинск және Шахан қалаларының перзентханаларында да өткізгендерін айтады. Айнур Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласында мамырдың 20-сы мен 21 аралығында полковник Жахан Медеубаевты еске алу мақсатында волейболдан халықаралық турнир өткізіледі. 21-ші рет ұйымдастырылып жатқан турнирге еліміздің оғландарымен қатар Қырғызстан, Ресей, Өзбекстан сынды мемлекеттің спортшылары қатыспақ. Толығырақ турнир алды баспасөз отырысында болып қайтқан тілшіміз баяндайды. Жақан Медеубаевты еске алу турнирі ең алғашқы рет 1997 жылы ұйымдастырылған болатын. Алғашқыда жарыс тек облыстық деңгейде өткізілді. Ал уақыт өте келе аталмыш турнирдің дәрежесі халықаралық деңгейге дейін жетті. Атап айтқанда Жақан Мұқатайұлы Шет ауданына қарасты Ақсу Аюлы ауылында дүниеге келген екен. Әріптестерінің айтуынша ол өзі осы спорт түрімен айналысқан көрінеді. Сол себепті де әріптестері мен достары еске алу турнирін дәл осы спорт түрінен ұйымдастыруға бел буған екен. Идея. Полковник Жақан Медеубаевты еске алу турнирін өткізу туралы идея 1996 жылы пайда болған. Бұл кісінің әріптестері, өмірдегі спорттағы достары барлығы осы ұсынысты бірден қолдады. Міне биылғы жылы аталмыш жарыс 21-ші рет өткізілейін деп тұр. Жыл сайын бұл турнирге спорт ардагерлері мен жас спортшылар қатысады. Биылғы жылы аталмыш додаға 12 команда қатысады деп күтілуде. Жарыс 2 күнге созылатын болады. Турнирдің бас төрешісінің айтуынша, биылғы жарысқа көршілес Қырғызстан, Ресей, Өзбекстан сынды мемлекеттерден спортшылар келеді екен. Мінекей, бүгін біз 22-ші мерей турнирына өзіміздің үлкен ағамыз Жақан Мұқатайұлы Медеубаевқа арналған турнирге дайындалдық. Бастадық. Жылда-жылда бізде осы уақытта ол турнир өтеді. Барлық волейболды көретін, танайтын, жақсы көретін кісілерді спорт комплекс Митал и спорт комплекс осы институттың, университеттің спорт комплексінде өтетін ойындарға бәрін шақырамыз. Аталмыш турнирге қатысатын спортшылар екі топқа бөлініп сайысқа түседі. Бірінші топ Миттал спорт кешенінде тартысқа түссе, екінші топ Теміртау қаласындағы жоғарғы оқу орнының спорт залында сайыспақ. Жарыс жеңімпаздарына медальдармен қатар бағалы сыйлықтар тапсырылады. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңыз бен бөлістеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.